әскери қызметші десе әдетте қару асынып шекара күзеткен ер азаматтар елестейтіні белгілі. Бірақ бүгінде Қазақстан қарулы күштері қатарында 7500-нан аса нәзік жанды бар. Олар өздеріне артылған ауыр міндетті абыроймен атқарып жүр. Мереке қарсаңында әскердегі арулармен тілшіміз Мерей Байет тілдесіп келді. Әскердегі аруларды айтқанда жайлы жұмыс, жылы кабинетте жайғасқан қыз келіншектер көз алдымызға келуі мүмкін. Десе де қарулы күштегі қыздардың осал жоқ. Ерлермен қатар далалық оқу жаттығуына қатысып, қарудан оқ атады. Автоматты шашып жинау олар үшін күнделікті әдетке айналғандай. Солардың бірі 85-те 395 әскери бөлімінің офицері Жанат Паралиева. Ол 20 жыл бұрын қарулы күштер қатарына қосылған. Осы уақыт ішінде сан мыңдаған сарбазға психологиялық көмек көрсетті. Бұл әскери салаға менің келу себебім өзімнің жас кездегі бала кезде арманым болды, атамның қуған жолы болды. Одан кейінгі осы мен өзімнің жеке жанұялық отбасында әскери қызметке келіп, өзімнің жолдасымды тауып, көп балалы ана атандым. Мен үшін әскери қызметтің ең жоғары рөлі өте жоғары. Ауыр саланың темірдей тәртібіне көніп, қызметпен отбасын қатар алып жүрген қаракөздер қаншама. Мәселен, елімізде 20 әйел полковник шеніне дейін жеткен. Осы саладағы басшылық қызметте жүрген нәзік жандының бірі Эльмира Жұмашева. Өмірінің 26 жылын әскерге арнаған ол бүгінде оңтүстік өңірлік қолбасшылығының аға офицері. Әскери әйелдер ер азаматтардан бірге сап түзеп келе. Олардан қалыспайды. Арасында үздік спортшыларымыз бар, үздік мергендеріміз бар. Халықаралық армия ойындарына қатысқан үздік әскери қызметкер әйелдер де бар. Оқу жаттығу барысында таулы дайындықта, ату жаттығуларында да ер азаматтардан асып түскен қыздар бар әрине. Әскердегі қыз келіншектерге құрмет зор. Халықаралық әйелдер күні қарсаңында Таразда мерекелік кездесу өтті. Колледж студенттерімен бас қосуда әскерилер қызметтегі қызықты оқиғалармен бөлісті. Жиында салада жемісті еңбек еткен арулар марапатталды. Одан кейін әскери бөлімде әйелдер арасында жарыс басталды. Мерей Байет, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатіллә, хабар 24.